Энергетиктермен кеңешлер қаласында жергілікті жылу электр орталығынан тағы да ақау шықты. Өткен тәулікте станцияның негізгі жабдықтарының істен шығуына байланысты жылу параметрлері төмендеген. Бүгін таңертең температура 66 градусты көрсетті. Нөмірі 14-ші қазандық агрегатында жөндеу жұмыстары аяқталып, құрылғыны іске қосу басталды. Мамандардың сөзінше тұрғын үйлер мен нысандар жылудан ажыратылған жоқ. Бүгінде жылу жүйесінің параметрлері сыртқы ауа температурасы минус 15 градуста, жылу желісінің жылдамдығы минус 70 градуста көрсетеді. Нөмірі 9-ші, 11-ші, 12, 13, 14, 15-ші станцияларының қазандық агрегаты жұмыс істеп тұр. Параметрдің температурасын 75 градусқа дейін көтеру жоспарланған. Параметрлердің төмендеуіне байланысты қаңтар айында төлем жылу энергиясын нақты тұтынған үшін төленеді. Жылу желілері бойынша кварталішілік және магистральдық желілерді ажырату жоспарда жоқ. Ақау шыққан желілер жөнделіп жатыр.